Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Еркежан Қуатқызы. Абай күні қарсаңында жерлестердің қатысуымен бизнес-форум өтті. Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев кәсіпкерлермен кездесті. Облыс басшысы өз сөзінде семейден шыққан кәсіпкерлермен тұрақты түрде кездесіп тұратынын айтқан болатын. Толығырақ бейне материалда. Құрметті жерлестер, қадірлі қонақтар, дорогие земляки, гости, сөз басында шақыруымызды қабыл алып, ұлы Абай күні құрметіне алғаш рет бас қосқан баршаңызға өмірлеріңіздің ең бір қымбат шақтарын өткізген туған жерлеріңізге, өскен ұрпақтарыңызға ұлы Абай қош келдіңіздер. Жерлестер форумы Абай Құнанбаевтың 177 жылдығына орай ұйымдастырылған. Форумға семейде дүниеге келген зиялы қауым өкілдері, табысты кәсіпкерлер қатысты. Туған жерінен жырақта жүрген кәсіпкерлер жаңадан құрылған Абай облысын өркендетуге үлес қосуға дайын екендіктерін жеткізді. Алматы өңірінде өмір сүріп, сол жақта бизнесті жүргізді, қазіргі басталып жатқан бастаманы құп көріп, өзіміздің тарапымыздан қолымыздан келгенше кәсіпорындарымыздың осы жаққа қарай бет бұруына, осы жақта шоғырлануына аяқ қадамды басамыз деп ойлап отырмыз. Сонымен қатар жаңағы біздің инфрақұрылым, инфраструктураны жақсартуға байланысты өз тарапымнан жаңағы осы Абай облысына қатысты жаңадан құрылған Ақсалы ауданындағы әуежайды қайтадан жұмысын қалпына келтірсек деген жобаларымыз бар, оның бәрін ресми түрде біз тапсырдық. Облыс әкімінің айтуынша аймақта шешілмеген мәселе көп. Сондықтан форумда айтылған дүниелер жүзеге асырылса, өңірдің экономикасына тың серпін береді. Бүгін біз Абай күнін атап өтудеміз. Бұл ұлы ақын оның есімімен аталатын аймақ құрылғаннан кейінгі алғашқы құрметі. Сондықтан мереке есте қаларлықтай болғанын қалаймын. Бүгін форумға біздің жерлестеріміз, бұрынғы Семей облысы мен Семей қаласының тумалары жиналды, деді өз сөзінде Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев. Дамыған бизнесмендер осы Семейге форумға қатысып келген, әрине ол қуантады. Семейге өз туған қан тамған жеріне көмектесеміз деп келген, бірақ та мен оның бәрін ұғатырмын. Бір күн ішінде ол ешқандай осы бизнес не істесе де бір күн ішінде бізге көмек көрсете алмайды. Себебі осы бүгінгі бизнес форумда біз бүкіл осы мәселелерді талқылап шықтық. Қазақстан Республикасының Италиядағы елшісі Ерболат Сембаев Абай өңірінің жоғары туристік әлеуетін атап өтіп, саяси қарым-қатынасты нығайту, Қазақстанға инвестиция тарту мәселесін нығайтуды дамытудың аса маңызды екенін атап өтті. Жоспар бізде ешқандай әтейі жоспарлар бізде жоқ. Мен жаңа айтып кеттім ғой, мен Қазақстан Республикасының Италиядағы елшісімін. Біздің басты мақсатымыз әрине саяси қарым-қатынасты нығайту. Одан басқа бізде мемлекет басшысының қойған тапсырмалары бойынша біз Қазақстанға инвестиция тарту мәселесін нығайтуымыз керек. Соның ішінде әрине осы бұрынғы қалыптасқан шаруашылықтар Абай облысындағы Қазақстандағы соларға да инвестиция тарту және де осы регион аралық қарым-қатынасты нығайту сол біздің өзекті мәселеріміз біріне кіреді. Өңір басшысы 2025 жылға дейін тау-кен саласында 5 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарланып отырғанын атап өтті. Сонымен қатар Нұрлан Оранхаев көлік, логистикалық инфрақұрылым мен туризм саласын дамытуға ерекше назар аудару қажет екендігін де мәлімдеді. Абай облысы қолданыстағы сауда және көлік дәліздерін жақсарту және жаңаларын құру үшін қолайлы географиялық орынға ие. Болашақта халықаралық және аймақтық транзиттік әлеуетті арттыратын Семей қалалық айналма жолын салу жоспарлануда. Еркежан Қуатқызы, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК. Бизнес форумның толқынысқасын жаңалықтардан кейінгі арнайы шығарылымнан көре аласыздар. Бүгін Абай облысы мәслихатының кезектен тыс 4-ші сессиясы өтті. Күн тәртібінде Абай облысының қоғамдық кеңесі құрамын бекіту туралы және әртүрлі мәселелер қаралды. Бүгін жұмысқа бізде 10 депутат келіп отыр.
Екі депутат зум арқылы қосылып отыр. Сессия өз жұмысын бастауға құқылы. Абай облысы мәслихатының кезектен тыс 4-ші сессиясы ашық деп жариялаймын. Сессия жұмысына бүгін шақырылғандардың ішінен прокурордың орынбасары келді. Кезектен тыс сессия күн тәртібіне бекітуге кірісеміз. Оған бірінші мәселе енгізіледі. Абай облысы қоғамдық кеңесі құрамын бекіту туралы. Енді біз редакциялық комиссия сайлауымыз керек. Редакциялық комиссия 3 депутаттан сайлау туралы ұсыныс бар. Біріншісі Ахметова Альбина Харисовна, Бахыт Маржан, Айнаш Әлібекқызы Аменова. Осы ұсынысқа дауыс берулеріңізді сұраймын. Қарсы? Жоқ. Қалған жоқ. Есеп комиссия 3 депутаттан ұсынысында Ерлан Әмірбекұлы Зайтенов, Темірлан Алтынханұлы Оралбаев, Жұмабек Жанбырбайұлы Ибраев. Жиында Абай облысының қоғамдық кеңесінің құрамы бекітілді. Мемлекеттік мекемелер мен квази-мемлекеттік мекемелерден Алтай Ахметқалиұлы Дюсюпов, Семей медицина университетінің басқарма төрағасы ректор, Бауыржан Амангелдіұлы Ерденбеков, Шәкәрім атындағы университетінің басқарма төрағасы ректор, Ғалия Абдығалиқызы Жуасбаева, хосписа мемлекеттік мекемесінің бас дәрігері, сондай-ақ азаматтық қоғамнан 30 адам бекітілді. Депутаттар бірауыздан оң дауыс берді. Бастыру жөніндегі жұмыс тобы 2022 жылы 19 шілде мен 1 тамыз аралығында қоғамдық кеңеске үміткерлердің құжаттарын қабылдады. Облыс көлемінде үміткер ретінде 86 адам өтініш берді. Оның ішінде 77 адам азаматтық қоғамдастықтан, 9-ы коммерциялық емес ұйымдардан. Жалпы 86 адамның 83 үміткерімен әңгімелесу өткізілді. Оның ішінде 1 үміткер әңгімелесуге келмеді. Екі үміткер әңгімелесуге келмеді. Бір үміткер өз өтінішін өз еркімен қайтарып алды. Жұмыс тобымен әңгімелесу және ашық дауыс беру арқылы конкурсқа қатысқандардан 30 азаматтық қоғам белсенділері іріктелді. Іріктеліп алынған азаматтардың 15-і бизнес өкілдері, 4-і еңбек ардагерлері, 4-і қоғам белсенділері, 1-і мүмкіндігі шектеулі азамат, 4-і бұқаралық ақпарат өкілдері, 2-і белсенді жастар. Мемлекеттік мекемелер мен квазимемлекеттік сектордан 3 адам, оның 2-і білім саласынан, 1-і денсаулық сақтау саласынан. Қоғамдық кеңеске ұсынылған азаматтардың 25-і ерлер, 76%, 8-і әйелдер, 24%. Қоғамдық кеңес мүшелерінің орташа жасы 56 жас. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Бүгін қалалық мәслихаттың кезектен тыс 28-ші сессиясы өтті. Онлайн конференцияда екі мәселе қаралды. Оның біріншісі Семей қаласының 2022-2024 жылдарға арналған бюджеті туралы. Екіншісі Мұратбек Мақаштың мәслихат депутаттығынан шығуы туралы. Экономика және қаржы басқармасының басшысы Роза Құдайбергенқызы бюджетті нақтылау жобасында қаражатты түзету және қайта бөлу қарастырылғанын атап өтті. Оның айтуынша жылу желілеріне, оның ішінде 1-ші жылу электр стансасы, турбо агрегатын ағымдағы жөндеуге қосымша ақша бөлу жоспарлануда. Бұл қала бюджетінен 37 миллион теңгені құрайды. Сонымен қатар Степной ауылына жылу желілерін тартуға 200 миллион теңге бөлу жоспарлануда. Сондай-ақ Теплокаун Энерго мекемесіне көмір сатып алуға қосымша 165 миллион теңге бөлу жоспарлануда. Күн тәртібіндегі барлық мәселелер қаралып, қалалық мәслихаттың тиісті шешімдері қабылданды. Қаланы абаттандыру бойынша шаралар қоғамдық орындарда шағын сәулеттік нысандарды орнатумен жалғасуда. Көздің жауын алатын мүсіндер арнайы тақырыптарға негізделген, оның 4-і белгіленген орынға орнатылды. Осы орайда Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов мүсіндерді жасайтын цехтің жұмысымен танысты. Мүсін сөзі латын тілінен аударғанда ою, кесіп тастау деген мағынаны білдіреді. Бұл көлемді кеңістік физикалық үш өлшемді бейнелеу принципіне негізделген бейнелеу өнерінің бір түрі. Жұмсақ материалдар мен модельдеу пішіндеудің қарама-қарсы әдісіне негізделген. Өйткені бұл өнер түрінде шебер рамаға пластикалық материалды қосып құрастырады. Семейде мұндай мүсіндерді шығарудың екі түрі де бар: қола құю және композитті құрастыру. Осымен 15 жылдан астам уақыт айналысып келе жатқан мүсінші Нұрбол Қалиев әр жолы тек Семейде ғана емес, қала сыртында да сұранысқа ие. Әдемі, тендесі жоқ мүсіндерді ұсынады. Одан кейін жаңағы Павлодарға шыға беріске керуен деген тақырыпта қойдық. Қазір 4 фигуралы, многофигурный мүсін. Онда мысалға ер адам, атқа мінген ер адам бірінші тұрған. Одан
жаңағы жүк артылған түйелер, сосын соң бесік, жаңағы келесі ұрқақ дегендей. Одан кейін ақжаулықты ана бір түйеде отырған, сондай бір тақырыпта мүсіннің бастамасын неге қойып жатырмыз қарағайлы жаққа. Сол енді мен ойым келесі өскелең ұрпаққа жаңағы өзінің айтары болатындай бір мүсіндер болса тақырыптар. Сосын жаңағы көз қарасы қалыптастырылады ғой. Енді бәрі бір сарындағы классикалық болсын, қандай болсын, жұмыс не классикалық болады, не ондай болмайды ғой енді. Оның ағымы көп, бірақ жаңағы мүсін стилі кішкене былай оригами дейді ғой, сол ретінде жасалды да қырлы-қырлы болып. Қала әкімі мүсіндерді қарап шықты. Оның айтуынша, мүсіндер сапалы жасалынған. Мүсіндерді тек қаланың шет жағында ғана емес, орталық бөлігіне де орналастыру қажет екенін айтты. Мүсіндер композициялық материалдардан жасалған. Талшық қабатына эпоксидті шайыр жағылады және бұл процедура күшті бөлігі алынғанша жалғасады. Осындай жүздеген ұсақ бөлшектерден бір фигура құрастырылатынын айта кеткен жөн. Қаттылық пен беріктік үшін арматуралық тор қолданылады. Барлығы 4 фигура бар. Сонымен қатар қала бойынша шағын сәулет нысандарының көпшілігін орналастыру жоспарлануда. Оны мемлекеттер жақын арада тамашалай алады. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Концерт қаламыздың Абай атындағы театрында өтті. Кеш барысында Қазақконцерттің солистері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаттары өнер көрсетті. Сондай-ақ Қазақстанның еңбек сіңірген әртістері Айжан Нұрмағамбетова мен Роза Рымбаева семей жұртшылығына арнап ән шырқады. Ой, қаншама жыл концерт болмады, 2 жыл ма, 3 жыл концерт болмай. Содан соң мынандай керемет концерт. Әрине бүгін Абай атамыздың туған күнінен бастап мінекей осы қасиетті Абай жеріне, еліне келіп мінекей осында ең бірінші концерт қойғанымызға мыңды бір рахмет. Мінекей Қазақконцерт ұжымы Роза Бағланова атындағы мінекей бас қосып Астанадан келген Қазақконцерт артистері, біз Алматыдан келген Роза мен екеуміз ана Алматыдан келіп басымызды қосып қуанып отырмыз өзіміз енді. Гастроль басталсын, концерттер болсын. Мен бүгін таңертең бір бағдарламада болдым, сонда менің айтқаным, бұл идеологический патриотизм деп айтады ғой. Халыққа керек нәрсе деп есептейді. Сондай әсер. Көп рахмет. Менің гүлдерде, ең бірінші гүлдерге келгенде концертім Семейде басталған. Сол гүлдерде 12 жыл жұмыс жасағам. Қазір мінекей Қазақконцерттің әнші ретінде келесі жыл 25 жыл болады. Ал өзімнің сахнада жүргенімде 45 жыл болады. Мінекей солай. Құдай қаласа, Алла бұйырса, мінекей концерттеріміз әлі шығамыз. Өз басымда Семейге өте-өте келгім келеді. Шақырыңыздар. Абай музейінде өткен баспасөз мәслихатында өнерпаздардың үлкен гастрольдік сапары ұлы ақынның туған жері Абай өңірінен басталатыны белгілі болды. Біздің ұжымыз үшін бұл Абай еліне келу, облыс статус алып атқан кезде, жаңа Қазақстан болып атқан кезде, біздің Абай елі де міне жаңа облыс болып ерекше көтеріліп атыр. Біз сол қуанышты құттықтауға өнерімізбенен шашу шашып келіп отырмыз. Біз үшін бұл үлкен емтихан, осындай сахнада, үлкен оркестрменен, өздеріңіз көріп отырсыздар, ең танымал, ең жоғары әншілер бүгін қатысып отыр, опера жұлдыздар қатысып отыр. Бұл Семей көрермені үшін, мен ойлайым, бұл жоғары концерт деп. Өте қуаныштымын жерлестеріммен кездескеніме. Мен енді келіп кетіп жүрмін ғой, бірақ мына жұлдыздар міне бүгін бірінші рет біздің Семейді көріп отыр. Абай елінің алдында бұлар өздерінің шашуларын. Өнердегі шашуларын шашып отыр. Біздің Семей халқы өнерді өте жоғары бағалайды, түсінеді. Өзіңіз көрдіңіздер, қалай біздің жұлдыздарды әртістерді қарсы алды. Қандай реакция болды. Семей халқына мен бас ием. Еліме жеріме рахмет айтам, бас ием. Біздің өнер жұлдыздар барлығы да өте үлкен бір ерекше сезімменен сахнаға шығып, жоғары бағаларын алды. Семей халқының құрметіне үлкен рахмет. Бұйырса, жиірек кездесіп тұрайық. Осындай концерттерменен. Осыдан 2 жыл бұрын үкімет қаулысымен 10 тамыз Абай күні деп белгіленіп, еліміздің мерекелік күндерінің тізбесіне енген болатын.
Ең біріншіден, мен өзім өте қуаныштымын. Біз жаңадан құрылған, мен бұрында облыс орталығы болды ғой, Семей облысы болатын. Қазір енді Абай облысы болып, жаңадан құрылып жатқан облыста Қазақконцерт мемлекеттік концерттік ұйымы Роза Бағланова апамыздың атын еленіп осы жылдан бастап 100 жылдығына орай біздің концерттік турнемізді, гастрольдік сапарымыз осы Абай елінен бастайық деп жөн көріп, міне бүгін тұспа-тұс келіп тұрған Абай атамыздың туған күніне орай міне алғашқы концертімізді Семей қаласының осы қара шаңырағы Абай атындағы музыкалық және драма театрында өтті. Міне жаңа халықтың осындай жылы қатты ықыласына бөленіп, жаңада айтып жатыр, кіре алмаған қаншама халық қалып қалды сыртта деп, өйткені залға сыймай қалды деп. Бүгінгі концерт өте жоғары деңгейде өтті, өзіме қатты ұнады. Жерлестерімізді үлкен сахнадан көру біз үшін үлкен бақыт. Абай облысы тойымыз тойға ұласын демекпін. Қазақконцерт ұжымының гастрольдік сапары Абай ауданы мен Курчатов қаласында, Шығыс Қазақстан облысының ауылдарында жалғасады. Ел бірлігі жаңа Қазақстан жобасы аясында өнерпаздар жаңадан құрылған Ұлытау, Жетісу облыстарында да өнер көрсететін болады. Бағжан Оғманова, Дәулет Айтказинов, Сұңғар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осымен тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.